Мектебіміз Уәлиханов атында, тарихы бар ғасырдан артық расында, талай ізгі адамдарды өсірген мектебіміз ғажайып қой қашанда. 1935 жылы Қосағашта 4-ші сыныпқа дейін бастауыш мектеп ашылды. 1941-1955 жылдары мектепті Мақатаев түсіп басқарды. 1954-1965 жылға дейін 8 жылдық мектеп болды. 1962 жылы мектепке Шухан Уәлиханов есімі берілді. 1955-2022 жылдар арасында мектепті басқарған директорлар: Дүкенбай Дармурзин, Ошыбаева Мүткен, Бужанов Милия, Елюсізова Қашура, Жүнісов Ауесхан, Тайгулин Амангелді, Жүнісов Серкан, Балабиков Ерали, Сериков Аслан, Азимбаева Айнагүл. 1967 жылдан бастап мектепте білім берген ұлағатты ұстаздармен таныс болыңыздар. Мектебімізден түлеп шыққан тұлғалар: Төлек Тілеуханов, белгілі жазушы, ақын, аудармашы, СССР және Қазақстан жазушылар одағының мүшесі. Оразаев Марат Аблахатұлы, Қазақстан Республикасының Ауыл шаруашылық министрлігінің аппарат басшысы. Ауыл шаруашылығы үздігі медалінің иегері. Аягөз ауданының құрметті азаматы. Статов Сейілбек Абуйырұлы, Аягөз ауданының әкімі. Қызғарин Құралбек Балтабекұлы, техникалық реттеу және метрология комитетінің Алматы қаласы бойынша департаментінің басшы орынбасары, әдеп жөніндегі уәкілі. Жақыпбеков Дәлелхан Камалбекұлы, қазақ күресі, самбодан спорт шебері, қазақ күресінен Қазақстанның екі дүркін түйе палуаны. Тәшкенбаев Мұхтар Мұратбекұлы, қазақ күресінен Қазақстан Республикасының спорт шебері, қазақ күресінен Қазақстан Республикасының бірнеше дүркін чемпионы, ҚСР спартакиадасының жеңімпазы. Баймұханова Алмагүл Абибекқызы, Семей қаласынан облыстық ауруханасының эндокринологы, денсаулық сақтау ісінің үздігі. Баяхметбаева Күнімбала Истөлеуқызы, Астана қаласынан білім басқармасының әдістемелік орталығының әдіскері. Жүйіншіні Шолпан Мұрзағасынқызы, педагогика ғылымдарының кандидаты, доцент. Ыбырай Алтынсарин атындағы институтының дидактика зертханасының ғылыми жетекшісі. Ақпараттық талдау орталығы президентінің ғылым жөніндегі кеңесшісі. Сихымбаева Гүлнұр Рығызбайқызы, Абеев атындағы орта мектептің директоры. Ерен еңбегі үшін төс белгісінің иегері. Аудандық мәслихатының депутаты. Ғылымға қанат қаққандар: Түсіпова Гүлшат Бақытжанқызы, филологиялық ғылымдар кандидаты, Абердин университетінің аударма ісі бойынша HD докторы. Қызғарина Мейрангүл Төлеубекқызы, физика, қолданбалы физика бойынша философия ғылымының HD докторы. Смагулова Назым Төлеутайқызы, химия ғылымдарының кандидаты. Ахмедиярова Айнур Танатарқызы, HD докторы, қауымдастырылған профессоры. Өнерге қанат қаққандар: Ерлан Рысқали, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, құрмет атағы берілді. Халықаралық болашақ бағдарламасының шәкірті. Сахаев Жасұлан, Алматы қалалық мәдениет басқармасына қарасты Алатау дәстүрлі өнер театрының әртісі. Арайлым Мамырбекқызы, дәстүрлі әнші, Қаракемер мәдениет үйінің директоры. Қабдолдин Дархан Нұрланұлы, Қонаев қаласының белсендісі, Жас өнерпаз 2019 қала әкімі сыйлығының иегері. 2017 жылдан бастап мектебімізге жоғары санатты магистрант, жылдың үздік директоры 2021 төс белгісінің иегері Азимбаева Айнагүл Рысқалиқызы басшылық етуде.
ұжымымыз берекелі, білікті, бірге атқарар ақылдасып тірлікті. Жақсы істер, жақсы оймен жалғасса, нығайтады ұжымдағы бірлікті. Олимпиада, конкурс жарыстарға, қатысуда шәкірттері озып алға, мектеп кеме, білім теңіз дегендей, әр қашын бола берсін тек алда. Білімдегі қайта құру кезені ұстаздарды жүгерлендіріп келеді. Білімі терен ұстаздардың шәкірті әр сайысты алға озып келеді. Туған жерін ұмытпайды түліктер, ауылыны жасап жүр үлкен тірліктер. Жүрегінде әрқашанда олардың тойханы, мешіт және мектептер. Алыстар манымнан бір кетпе.